нүкеннің қару қолданғанын қалай түсіндіресіз? Шынын айтсам, ол мені өлтіргісі келді. Баламның ешкінесі жоқ. Оны қалай дәлелдейсіз? Менің де ағам қиын жағдайға тап болған соң осындай әрекетке баруыма тура келді. Сенің де жігіт дейді. Мен оны көрдім. Кешіріңіз. Сен келдікке жатсам, не иттік мен ауе, Диас? Тыныш. Арман! Қашып әрең құтылыпты. Соған сенің бар? Балғаш келгенде түрін көрсің ғой, расында қатты қиналған бала сияқты. Тұра тұр! Өлер келген сеніңіздер. Өлінші емес, бұның дәрігерге бару көріп. Кенжебек, сен еп бұл балан қорғаштап қалдың? Күдікті ма, күдікті емес ба, бөлімшеге барасың белгілі бұла. Марқұм анаңның ертерек кетіп қалғаны дұрыс болған екен. Әйтпесе сенің мұна күйігіне шыдамай, тіріне өлереді. Қазақстан Республикасы атынан үкім. Дәлел Бигелдіұлы Қазақстан Республикасы Қылмыстық кодексінің 101-ші бабы, 1-ші бөлігі, яғни абайсызда адам өлтіру, және Қазақстан Республикасы Қылмыстық кодексінің 251-ші бабы, 1-ші бөлігі бойынша, яғни заңсыз атыс қаруын алып жүру бойынша жасаған қылмыстары дәлелденді. Сот барысында жәбірленуші тараптың кешірім жасағаны да ескерілді. Сонымен сотталушыны жоғарыда аталған баптар бойынша кінәлі деп тауып, тағайындалған жазаларды ішінара қоса отырып, 2 жылға бас бостандығынан айыруға үкім етеді. Сот отырысын жабық деп жариялаймын. Сіз ақсақ. Шүкір. Өткенде бізге қасқырды атқызба бердіңіз. Қалай ойлайсыз? Адам атқан оңай ма, жоқ? Қасқыр ма? Басында іс түскен адамды тексіз ғана табалар. Ең бастысы кие. Кие атқаннан сақтасын. Ол оқ тиіп өлгеннен де жаман. Жай, өзің жоқ. Мұңымды кімге айтарымды да білмеймін. Ақсып теріп өсірген балаңның
Бұндай екі түскенің көрмегенде дұрыс шығар. Бала бер. Бала берсең, сана бер деген осы екен ау дегенде. Қатарға тұрыңдар. Жай адамның қолынан келмейді. Бұның артында үлкен күш тұр. Осының бәрі Жанабековтің бұрынғы жұмысына қатысы бар екені анық. Ол өзімен бірге бір үлкен құпияны алып кеткені өкінішті. Бұрынғы қызмет барысын тексердіңдер ме? Күдікті не бар өз? Мұрағатты ақтарып жатырмыз. Біраз құжаттар әдейі жоғалтылған деген күдігіміз бар. Кім жоғалтқан? Ол қандай құжаттар болуы мүмкін? Жанабеков ұйымдасқан қылмысқа нақты айтқанда ірі көлемде есірткі тасымалдауға қарсы операцияға қатысқан. Соңғы операциясы күмән тудырып отыр. Қазір соны анықтап жатырмыз. Ұзаққа соз жіберген жоқсыңдар ма? Кейбір құжаттардың нөмірлері бар. Ол өздері жоқ. Алдымен біз соны табуымыз керек. Тергеу жалғастыра беріңдер. Сосын журналистер келеді. Бағдарлама түсіреміз дейді. Қандай? Қазақстан ұлттық арнасы қылмыспен жаза. Білем. Оларға не айту керек? Дәлел мен өркеннің ісі бойынша соған дайындалыңдар. Оның қажеті бар ма? Әлі іс толық ашылған жоқ. Капитан, қылмыспен жаза құқық қорғау органы қызметкерлерін мақтауға емес. Халықты, жастарды қылмысқа бармас үшін шақыратын бағдарлама. Білем ғой, бірақ енді менікі істі нақты анықтап алу ғой. Жарайды. Шаршадың ғой, бар демал. Құп болады. Сау болыңыз. Тағы бір мүмкіндік беремін. Тауар тасиының жұмысты өзіңе тапсырғалы отырмын. Қажетіңе жаратарсың.
Егер қатеріңіз өрмейтін болсаң, сені күтіп тұрған жұмыс көп. Рахмет, Сәке. Азық түлік базары ма? Әрине, 17-ші дүкенге апарасың. Жарайды, болды. Жарайды. Түсіндім. Машалла, тапсырыстар бар. Сотталып тен? Жоқ. Бұл жердің тәртібін білуің керек. Әйтпесе қиналып қаласың. Ол қандай тәртіп? Түсінесің әлі. Сонда мен істеуім керек. Мен айтқанымнан шықпа. Бұл жерде біздің бауырлар көп. Сені қорғаймыз. Кімнен? Бұл жерде ойына келгенде істегісі келетіндер бар. Жалғыз қалсаң, шек қояды. Ешкімнің сөзіне ерме. Анда кафирлер мен шайтандар көп. Сені арандатуы да мүмкін. Олардың кім екенін қайдан білемін? Сен емес. Аллах бәрін білуші. Аллахқа сен. Мені тыңда. Сосын. Бұл жердің бастықтары сені тоқылдақ етуі мүмкін. Көніші болма. Әйтпесе арам өлесің. Сөз еткен қылмыстық істің тергеу барысында шын айту керек, істі ашу созылып кеткен сияқты. Жаңа таныстырып өткенде осы қылмыстық істі жүргізіп жүрген капитан Тарлан Оспан. Сіздерге капитан барлығын түсіндіреді. Тарлан. Ондай болса, менің кабинетіме жүріңіздер. Құжаттар мен барлықта ақпараттарды сөзден аласыздар. Жақсы. Жігіттер, басқа кабинетке баратын болдық. Алло. Еңбекші ел мекеніне қарайтын фирмалардың тізімі мен иелерінің аты жөнін жібере салыңызшы. Еңбекші аудан. Қашан дейсіз? Жақсы болар еді. Онда тез жібере қойыңыз. Жақсы, рахмет, сау болыңыз. Алло. Сәлеметсіздер ме?
Еңбекші елді мекенінің полиция бөлімшесінен лейтенант Ержанов. Көлік туралы білейін деп едім. Күту керек? Сіздер айтқан уақыттан асып кетті ғой. Қашанға дейін? Кешіріңіз, мен бір апта күте алмаймын. Маған қазір... Алло! Алло! Мен фирмаға баруым керек. Әлгі адамдардың кім екенін тануға көмектесесің. Бармаймын аға. Өтінем, апармаңызшы. Олар мені көрсе өлтіреді. Арман, бері қаршы. Сен енді қауіпсіз жердесің. Саған ешкім тие алмайды. Сіз маған көмектесе аласыз. Әрине. Әлгі адамдар тауып, сазайын береміз. Жол өзгеріп кеткен ба? Оны неге сұрадым? Білмеймін. Бұрын басқа жолмен жүретін сияқты едік қой. Ай, жасарай. Жол өзгермейді. Бірақ сол жолды өзгертетін адамдар болады. Әйтпесе күнде келіп жүрген жол ғой. Иә. Жиі келіп тұрған солай болады. Сонда да араны суытпай, жолды алыстатпай жиі келіп тұрған дұрыс. Жасар, көлік алсаң өзің ақ кеп тұрам ғой. Көлік алғанда ғана емес, әйел алғанда да, бала шағалы болғанда да келіп тұру керексің, жасар. Сізден 5600. Жақсы. Келіп тұрыңыздар. Сау болыңыз. Апа, тауға қашан барамыз? Апа. Ау, тауға қашан барамыз? Қайдағы тау? Өткенде ата айтқан тау. А, барамыз бегім. Алдымен жаңа бұйымдарды қабылдап алайықшы. Сосын алаңсыз барып қайтамыз. Жарай ма? Жарайды. Келістік.
Кел, ойнасаңшы. Рахмет, ойнай беріңдер. Кешіріңіз. Сізден кітап ала тұрсам бола ма? Болады. Қалаған кітабыңды ал. Осыны оқи тұрайды. Жоқ. Қалай алдың, солай қайтарасың. Балам, бесінші орын осы ма? Иә. Мынаны саған беріп жіберіп еді. Жас, бара беріңіз. Сау бол. Биата? Бірден кезеп жүрсіз бе? Жоқ, жай шейін аттарды көрейін деп. Өткенде келген жігіттер аттарға тиіспеп пе? Жоқ, үйді ақтарған, бірақ ештеңе алмапты. Сонда олар не іздеді екен? Білмеймін. Әлгі баланы іздеді ме екен? Ұрыларға ұқсамайды. Әне, ер тоқымында дайын болды. Енді бүгін атқа мініп біраз жерді аралап қайтамыз.
Мынаны қаптал дейді. Ердің қапталы. Қаптал. Иә, қаптал. Аттың арқасын батпау үшін кигіз салады. Қаптал тар болса, арқасы жауыр болады. Мынан не дейді? Ұмытқан жоқпысың? Тоқым. А, тоқым. А, бәрекелді. Ұмытпапсың. Ал, қайшы салып бер. Жаз. Рыз. Төменсі, төмен. Ай, бәрекелді. Ал, пышақ қайда? Мына сызықпен кес енді. Сынылы. Қолында байла. Атаңды мүлде көрмедің бе? Ферманы білесің бе? Бұл жерде қанша уақыт болды? Тек шыңында еді. Қалдыр. Бұл жерге қалай келді? Балалар үйінен осыны алып келді. Кімдер? Фермадан қашып кетпедің бе? Бір екі рет қашып көрдім. Бірақ ұстап алды. Енді қашатын болсаң, аяғыңды сындырамын деп көріп бер. Жасантай? Ауат. Қатарласып жүр. Ә. Атқа көп. Мін деген соң үйрен алмай келем ата. Үйреніп көтесің. Әдей жайдат мінгіздім. Ер тоқымыңда жаңа. Нағыз бұрынғының сал серіс болдың. Рахмет. Ата? Ау. Осы аттардың жүрісі де әртүрлі болама? Әрине. Ой, небір жүріс аттар болады. Өзгелер оған желіп отырып қана ілеседі. Ал кейде дүңк-дүңк етіп, іш бауырын түсіретін аттар болады. Ал мына аттың жүрісі қалай? Ә, бұл екеуінің жүрісі де мінезі де жайлы. Кеттік. Бастамасы жаман емес, ең қиын пәне де. Бірақ мен емтиханды қалай тапсырғанымды айтпай қойын. Не болды? Жақсы дайындалып едің ғой. Ой. Қалжындайым. Дес алғанды қалай мақтанарын білмей тұрмын ғой. Бәсе. Қорқыттың ғой. Бесің құтты болсын. Рахмет. Айтпақшы. Қанат хабарласып жүр ма? Өткендегісіне әлі ренжіп жүрсің ба? Болды, ол туралы айтпай қойшы. Жарайды, енді алдында қайдан білем, кешірім сұрап келді деген соң. О, кімді айтсаң сол келеді деген осы шығар. Жуын
іздеп жырау жарықтық. Мә. Қасқыру ата? Тиіспей ма? Есті жыртқыш қой. Өзің соқтпасаң тиіспейді. Мына төменге дамылдап алайық. О, сәлем, қыздар. Қалайсыңдар? Сәлем. Жақсы, амамыз. Бүрірді, туған күнің құтты болсын. Тұр саған. Рахмет. Жақсында, мен универге кіріп шығайын. Сәлемдір. Бүрірді. Бүгін қайда оласыңдар, осында ма? Жоқ әлде басқа жаққа барып бөлесіңдер ма туған күнді? Оның саған қатысы жоқ. Тыңдашы мен? Мен білем, сен маған ренжіп жүрсің. Бірақ мен бүгін мейрамханадан орын алып қойдым. Егер мүмкін болса бірге тойлайық. Кешке әкем келеді. Жарайды, әкен келіп кетсін сосын. Әкем биылғы туған күнімді бірге тойлайық, тауға барамыз деген. Тауға? Достарыңда барам ба? Жоқ, әкемнің таныстарының үйіне барамыз. Ата, ау, сіз қасқырат көрдіңіз бе? Жоқ болам. Өмірімді аңғысқа мұлтық кезек көрген жан емеспін. Түркілерді қалай ұстадыңыз? Бүркіт қалдырғанмын. Сізде бүркіт болды ма? Бұрынырақта болған, кейін қоя бердім. Неге? Әдейі қоя бердіңіз ба? Әжен қайтыс болған соң осы тауға кеттім. Бұл жер... Қорғаумағы, мұнда бір күтсалығы болмайды. Оның үстіне саят құрып жүруге зауқым соқпады. Сонда үйдегі түлкінің бәрін бір күтістады? Иә. Қазақ түлкіні мұлтықпен атпаған. Бір күтсалған не қаппан құрған. Қызық екен. Бір күтке түлкі ұстатқың келеді ада. Жылқы, көк бөрі, қыран бүркіт. Қазақ үшін қастерлігімдар. Бүгін мені жылқыға міндің, көк бөріні көрдің. Енді қыран бүркітке қызығып отырсың. Тегінде қанға біткен қасиет үзілмейді екен ау. Ата анау, қыста бүркітке бас киім кигізеді ғой. Иә. Соң тонбау үшін кигізе ма? Ол бас кейін емес, балам. Томаға дейді оны. Бүркіт әр нәрсеге көз салып, көрінген қызылға қызықпау үшін кигізеді. Иә. Тегінде адамдарға да сондай томаға керек ау. Кеше кітапты қайтейін деп ең. Оқиын деген. Оны оқу кафирлерге тең. Мен саған нағыз ұстаздардың жазған кітабын тауып берем. Кафир дейді. Әдетте кітап қой. Тарихи шығарма. Меніңше әнші туралы жазылған туынды. Оның кім екенін білесің бе? Жұны ектеген адам. Домбыра шайтанның үні. Нағыз мұсылман үшін ол харам. Оны қайдан шығарды? Оған шайықтың шығарған үкімі бар.
Оған да шек. Атын айта алмай. Кітап оқығанда тұрған не бар? Адаспа, бауырым. Аллах Алла. Айтқанымды тыңдасаң, мұндағы өміріңде сауап болып жазылады. Мұналарды апарып тасты. Бүгін жұмыстан ертерек кетсем бола ма? Неге? Қызым туған күні еді. Мұналарды апарып тасты, сосын ол жағын сөйлесеміз. Дәлелден хабар бар ма? Қазір шетінші. Сен барып жолық. Дәлелге ма? Оған еш нәрсені сездіруге болмайды. Ана жердің бастығына бар. Өткендегі жоспарға кірісіңдер. Жақсы. Оған бірден қажет болар. Ыңғайына қарай бер. Айтпақшы, Фархаттармен жұмыс қалай? Жақсы. Жүріп жатыр. Керімнен хабарлас. Демалып болған шығар. Анда ақша тұр. Десқа бер. Жақсы. Алғымдықа. Жажандай, ала салшы. Бүгінге дайындықтарың қалай? Жоспарымызда қалай? Абайлаңдар. Адамдарың жетеді ме? Әрине жетеді. Айтпақшы, Фархаттан біраз адам аламыз. Өзің қадағала. Бүгін Керім де келеді. Олым? Керім. А, жақсы түсіндім. Тұрамыз қабырғаға. Тексеру. Қабырғаға. Бол тез.